Тұңғыш президент күнімен прокуратура органының құрылғанына 25 жыл толуына орай Петропавлда прокурорлар аллеясы ашылды. Саябақ қаламыздың Мағжан Жұмабаев және Кәрім Сүтішев көшелерінің қиылысында орын тепкен. Жерлесерімізге арналған мұндай жаңа демалыс орнының ашылуына облыстық және қалалық әкімдік мұрындық болып отыр. Саябақ Мағжан Жұмабаев және Кәрім Сүтішев көшелерінің қиылысында орналасқан. Бұған дейін бұл жерде сауда кеңселік орталықтың құрылысы жоспарланған болатын. Бірақ тұрғындардың сұрауы бойынша мұнда жаңа саябақ ашылды. Жильцы безмерно благодарны. Жақын маңда тұратын тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Дені зейнеткерлер. Олар прокурорларға алғыстарын жаудыруда. Өйткені енді бұл жерде отырып таза ауамен тыныстауға болады. Алысқа барудың да қажеті жоқ. Мұнда 8 жарық шаммен 20-ға жуық орындық жайғастырылыпты. Ал мына ескерткішті прокурорлар Есіл ауданында арнайы тапсырыспен ақ граниттен жасатыпты. Салмағы 2 тоннаны құрайды. Қала тұрғындары осы жерге келіп демалуларына болады. Бұл жер аллея біздің прокуратура органдарының қорғауына, қарауына алынады. Бұл іс-шара үнемі жүргізіледі. Бірінші кезекте осы іс-шараны қолдап демеу жасаған облыстық акиматпен және қалалық әкімшіліктің жасалған көмегімен алғыс айтамыз. Алдағы уақытта аталған демалыс орнында шыршалар мен ағаштың өзге де түрлері отырғызылып, абаттандыру жұмыстары жалғастырылмақ. Айгер Мержанова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.